Армыстар қадырменді көрімен жетсу арнасының тікелей эфирінде жаңалықтар студияда мен Ақұдай берген сұрды аудармада Айгүл Жұмашқызы. Біздің үйге газ кірді. 2018-2022 жылдар аралығында Қонаев қаласында 4,5 мыңға жуық тұтынушы газбен қамтамасыз етілді. Бұл осыдан тура 10 жыл бұрын құрылған Қапшағай өңірінің газ желілері жауапкершілігі шектеулі серіктестігі көрсеткіштері. Осы уақыт ішінде компания өзін газ саласында сенімді жеткізуші ретінде танытты. Тіпті Арна, Заречная, Жетіген ауылдары мен Қонаев қаласының тұрғындары арасында танымалды. Толығырақ тілші сюжетінде. 4,5 жыл ішінде 4,5 мың тұтынушы. Бұл Қапшағай ауданының газ желілері жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің облыс орталығы мен оған іргелес елді мекендердің тұрғындарын газбен қамтуға бағытталған жұмыстарының нәтижесі. Айта кетейік, ұйым 2012 жылы құрылған. Биыл компания өзінің 10 жылдығын атап өтеді. Осыған байланысты Қонаев қалалық саябағында айтулы шара ұйымдастырылды. Жауапкершілігі шектеулі серіктестік өкілдері облыс тұрғындарына сенім білдірген үшін алғыс айтып, алдағы уақытта да тығыз ынтымақтастықты жоспарлайтынын атап өтті. Айта кету керек, компанияның өз күшімен және жеке инвестициялық қаражат есебінен бүгінде сағатына 50 мың қалыпты текше метрді құрайтын 37 мың шақырым магистралдық газ құбыры салынып, пайдалануға берілді. Салтанатты шараға облыс орталығының басшысы мен газ саласының мамандары да қатысты. 2012 жылы құрылғанмен мекеменің бүгінгі таңда инвестиция саласында өзінің үлесі 4-6 миллиард теңгені құрап отыр. Қазіргі таңда осы мекемеде 120-дан астам жұмыс істеп отыр халық. Сондықтан мен ойлаймын, өзінде осы мекеменің біздің қалаға қосып отқан үлесі үлкен. Сондықтан құрылған мекемеміздің бүгінгі өзінің 10 жылдығы құтты болсын. Ұйым сонымен қатар Қонаев қаласы мен оған іргелес елді мекендерде 132 шақырым орташа және төмен қысымды газ құбырын жүргізді. Оның 63 шақырымы пайдалануда. Нәтижесінде табиғи газ 10 мыңға жуық тұтынушы қосылуға мүмкіндік бар. Бұл өңір халқының 60% қамтиды. Ал жеке компания басшылығының алдағы жоспарында 30-дан астам ірі өндірістік нысандарды, 400-ге жуық коммуналдық тұрмыстық және 17 мың Қонаев қаласының Арна ауылы мен Заречный кентінің тұрмыстық тұтынушыларын газбен қамтамасыз ету бар. Мерейтойды атап өту аясында серіктестік өкілдері нәтижелі бірлескен жұмыс үшін алғыс ретінде облыстың газ саласының мамандарын құрмет грамоталарымен естелік сыйлықтармен марапаттады. Сонымен қатар шараны ұйымдастырушылар атап өткенде компания басшылығы балалар жылына арналған қайырымдылық акциясын өткізу туралы шешім қабылдады. Мұнда аз қамтылған отбасылардан шыққан 100-ден астам оқушыға 80 мың теңге көлемінде қаражат берілді. Как вы знаете, 2022 год. Өздеріңіз білетінде 2022 жыл балалар жылы деп жарияланды. Сондай-ақ біздің компаниямызға 10 жыл толып отыр. Алматы облысының әкімдігімен бірге осындай тамаша концерт ұйымдастырдық. Құрманғазы оркестрі де келді. Менің ойымша бәрі жақсы. Әдемі кеш, жақсы көңіл күйде қайтады деп ойлаймын. Қапшағай өңірінің газ желілері компаниясы үшін айтулы шара Құрманғазы оркестрі мен облыстық филармония шығармашылық ұжымдарының қатысуымен өткен концерттік бағдарламаға ұласты. Өз кезеңінде әртістердің өнері қонаевтықтардың көңілін көтеріп, жақсы көңіл күймен тарқасты. Мәди Мәлік, Жандос Назарбаев, Абылай Құттықбай, Жетісу телеарнасы. Асықсан жақсылыққа асық. Жаңа маусым қарсаңында Жамбыл ауданы Көкдала ауылында су жаңа білім шаңырағы шәкірттерге есік ашты. 110 орынға шақталған құрастырылмалы модульді оқу ордасы несімен ерекшеленеді? Ауыл жұртының қуанышымен тілшіміз бөлісіп қайтты. Осыған дейін 500-ге тарта тұрғыны бар Көкдалада мектеп атымен болмапты. Сонау 90 жылдардың басында салынған мына ескі нысанда бастауыш сынып балалары қысылып қымтырылып білім алыпты. Ал ересек оқушылар көрші Ақсеңгір ауылына тасымалмен қатынап жол қиындығын көріп келген. Енді міне ауыл ортасынан еңселі білім ордасы бой көтеріп, ақ түйенің қарны жарылып отыр. Әсіресе мектепке алғаш қадам басқан бүлдіршіндердің қуанышы елден ерек. Бұл 110 орынға шақталған құрастырылмалы модульді білім шаңырағы небәрі 6 ай көлемінде салынып бітіпті. Жоба құны 1,5 миллиард теңге. Сәрсенбінің сәтімен лентасы қиылған білім ордасына асыға бас сұққан ұстаздар қауымының қуанышында шек жоқ. Себебі Шалғай елді мекен дегенмен білім шаңырағы соңғы үлгіде жабдықталыпты. Қаладағыдан бір кемі жоқ. Кітапхана, асхана, спорт және жиналыс залы дейсіз бе, бәрі толық қамтылған. Енді мұнда ауылдың 105 баласы алаңсыз білім алмақ. Мектебімізде қазіргі таңда 14 сынып кабинеті бар, және информатика, шет тілі,
физика, химия, биология кабинеті бар, оның арнайы құралдармен жабдықталған, балаларға өте қолайлы. Оқушыларымыздың өзі дән риза, керемет көңіл күймен келіп, барлықтары өздерінің жақсы білім алатындарына сенімді. Өздері де бізге, енді апай біз мұнда жақсы оқимыз, деп уәде беруде. Мектеп ауласының да көркі көз тартып тұр. Балалар ойналан қайы бүлдіршіндерге лық толы сәби жүректердің шаттығы алтыбақанда тербеліп тұрғандай. Жанында су жаңа шағын футбол алаңы тағы бар. Ал сынып кабинеттерімен танысып шыққан ата-аналардың ел ағаларына айтар алғысы зор. Оқушылар болса, көрші ауылға тасынудың дәуірі келмеске кеткеніне қуануда. Жаңа мектептің біз армандадық. Қыстың күні автобус бұзылып, біз сауақтан қала беретінбіз. Ал енді өзімізге жаңа технология, новый мектеп салынды. Енді осында жақсы оқимыз деген үміттеміз. Елге, жұртқа, әкімшілікке үлкен алғысымызды айтамыз. Бұрын біздің балаларымызды орталыққа тасып, орталыққа апаратын. Орталыққа барып, орталықтан оқып, оны келіп кетуі дейтін біз үшін үлкен қиыншылық болды. Енді міне Құдай айтаба жаңа мектеп күн нұрымен таласқан осы мектебімізде өз мектебінде оқыған балалар. Енді осылардан мен үлкен академик, үлкен ғалымдар шығады деп мына Алмас баламнан тілеймін соны. Сол жақсылық болсын, сол қуаныш болсын, той ұтты болсын. Айта кетсек, Жамбыл ауданы биыл білім күнін 35 мыңнан аса шәкіртпен бастағалы отыр. Оның ішінде 4 мыңға жуығы алғаш мектеп табалдырған аттамақ. Ал мектепке жол акциясы аясында аудан бойынша 4 мың балаға арнайы қаражат бөлінген. Тағы 1 мыңға жуығы оқушы киім-кешекпен қамтылыпты. Облыс тарапынан, аудан әкімі тарапынан 3 мектеп күрделі жөндеу өтті. 2 мектептің жаңа 1-ші қыркүйекке дайын, 3-ші мектеп бізде Қарасу ауылдық округінде күрделі жөндеу жүргізіледі. Осы желтоқсан айында ашылады. Балалары қазіргі уақытта Ұзынағаш ауылында 1200 орындық жаңа мектепке 2-ші ауысым бойынша тасымалдау арқылы қамтылады. Бүткіл жағдай жасалған, мемлекет тарапынан білім Алматы облысының білім басқармасы жағынан жаңа комиссия құрылып, осының бәрін мәселені шешіп, бүгінгі таңда балаларға дұрыс білім алу үшін жағдайлар жасалған. Тағы бір айта кетерлігі, жалпы Жамбыл ауданы бойынша 62 білім шаңырағы болса, оның 10-ы 3 ауысыммен оқиды. Көкдаладан бой көтерген бұл білім ордасы бұл көрсеткішті біреуге азайтып отыр. Құрманжан Қасымжанұлы, Айдос Қалиев, Жетісу телеарнасы. Алматы облысында үздік ауыл әкімі республикалық байқауының аймақтық кезеңінің жеңімпазы анықталды. Мемлекеттік қызмет істері агенттігінің өңірлік департаменті өткізген конкурсқа 6 үміткер қатысқан. Нәтижесі қандай? Әріптесім Алмат Хамит айтсын. Өңірдің биылғы үздік әкімі атағына Жамбыл ауданы Ұзынағаш ауылдық округінің басшысы Бақыт Бейсенбеков лайықты деп танылды. Бақыт Рыскелдіұлы 1972 жылы туған, білімі жоғары. 2021 жылдың шілдесінен бастап Ұзынағаш округінің басқарады. Мемлекеттік қызметте 11 жылдан аса уақыт істеп келеді. Қарапайым күзетшіден бастаған ол, еңбекқорлығының арқасында Таран ауылдық округінің әкіміне дейін өскен. Свой трудовой путь государственного служащего. Мен өзімнің мемлекеттік қызметтегі еңбек жолымды өзімнің туған ауылымнан бастадым. Еңбегім ел үшін. Осы конкурсқа мен Ұзынағаш ауылындағы кәр жүйелерін қайта жаңғырту және салу жұмыс жобасымен қорғадым. Үздік деп танылды. Одан бөлек енді Ұзынағаш ауылының жан-жағын көкжиекпен қоршағым келеді. Оны заманауи технологиямен іске асырсақ деген жоспарымыз бар. Оған қоса ауыл паркін жаңарту жұмыстары да қолға алынды. Үздік ауыл әкімі конкурсының мақсаты жұмыста озық тәжірибе көрсетіп, елді мекендердің дамуына үлес қосқан үздік әкімдерді анықтау. Конкурс талаптары бойынша қатысқан әр әкім ауылды көркейтуге байланысты өз жобасын ұсынуға міндетті. Сонымен қатар тәртіптік жазаға тартылмаған, басшылықта 3 жылдық өтілі бар әкімдер ғана қатысу құқығына ие болған. Ұйымдастырушылардың айтуынша, биылғы жеңімпаз барлық талап үдесінен шығып, жоғары нәтиже көрсеткен. Рухани жаңғыру бағдарламасы аясында үздік ауыл әкімі конкурсы осымен биыл үшінші рет өткізілуде. Өңірлік комиссияның бірауыздық шешімімен Жамбыл ауданы Ұзынағаш ауылдық округінің әкімі Бақыт Рыскелдіұлы Бейсенбеков жеңімпаз болып атанды. Енді республикалық іріктеуден өтеді бұл кісілер. Әріптесімізге сәттілік тілейміз.
Жалпы байқауға қатысу үшін мемлекеттік қызмет істері департаментіне 6 өтініш беріліпті. Бұл жақсы көрсеткіш дейді департамент қызметкерлері. Айта кетейік, осыған дейін Алматы облысының қос округ әкімі республикалық сында үздік деп танылған еді. Алмат Хамит, Абылай Құттықбай, Жетісу арнасы, Алматы облысынан. Еңбекші Қазақ ауданындағы халық балық шаруашылығы қызыл кітапқа енген бекірен алуға рұқсат алды. Арал мен Сырдариядан бір жолата жоғалған арал бекіресі қазір қандай су айдындарында сақталды. Алматы облысында балық шаруалары түбегейлі жойылудың азақ алдында тұрған су маржанын сақтап қалу үшін қандай жұмыс жүргізіп жатыр. Сюжеттен көрейік. Арал бекресі аралда емес, әлемен балқашта сақталған. Сырдария су айдынында 55 жыл бұрын ауланған бекрені қазір Мейрамбек Пазылбеков Алматы облысы аумағынан аулап жүр. Мұның өзі ғасыр бұрынғы ғалымдар еңбегінің сарқыты дейді ихтиолог. 1930 жылдары Арал Сырдария бассейнінен әкеліп 291 данасы жіберілген, жерсіндірілген. Содан ол бұл жерде өзіне қолайлы ортаны тауып, арғарай өскен. Белгілі бір ғалымдардың еңбегінің арқасында, но біздің іле балқаш су алабына енгізіліп, қазір өте аз болса да сақталған. Мейрамбек мырза 2 жыл дегенде үкіметтен арал бекіресін аулауға 4 айға рұқсат алған. Межелі мерзімі таяп қалыпты. Қазанда қақпанына түскен қызыл кітаптағы су жануары туралы есеп бермек. Ауланған бекірелерді бассейнімде өсіріп, қайта табиғатқа қайтарам дейді. Маған берілген рұқсат қағазы қазан айының біріне дейін. Қазан айының екісінен бастап, оны аулауға менде рұқсат болмайды. Бұл менің жасауатқан жұмысыма, бұлайша айтқанда, таза фанат ретінде, энтузиаст ретінде, әйтпесе мемлекет маған ешқандай қолдау беріп атқан жоқ бұған. Балық та табыс көзі. Халық балық шаруашылығы көзін тапқанның бірі. Бұл мекеме жыл сайын 220 тонна форель, 50 тонна бекіре, 100 тонна жайын өсіреді. Мирет Қадырбайқызы, Айдос Қалиев, Жетісу телеарнасы. Қарағанды облысында өндірістегі жол апатынан 2 адам мерт болды. Түркістан облысында жаңадан 11 көше түсіп, онда 142 үй бой көтерді. Қарасу ауылдық округіне қарасты Ақпай елді мекенінде жергезегінде тұрған азаматтарға тұрғын үй құрылысы үшін 2017 жылы 17 гектар жер телімі бөлініп берілді. Содан бері жаңадан 17 көше түсіп, онда 142 үй бой көтерді. Алайда жаңа құрылыс аумағында инфрақұрылыммен толық қамтылмағандықтан тұрғындар былтырғы жылға дейінгі мемлекеттің қажетті игілігін көре алмай қиналғандарын айтады. Айта кетейік, жалпы бүгінге дейін Сайрам ауданы аумағында 42 елді мекеннің 31-і табиғи газбен қамтылған. Қазір 7 елді мекенде сұйық отынға қосу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Ал 2025 жылы аудан 100% көгілдір отынмен қамтылады деп күтілуде. Қазақстанда 1 қыркүйек қарсаңында 80-ге жуық жаңа мектеп ашылады. Мектеп басшысының тапсырмасы бойынша 2025 жылдың соңына дейін елімізде 1000 мектеп салынады. Былтыр 277 мектеп пайдалануға берілді. Биыл тағы 230 мектепті ашу жоспарланып отыр. 1 қыркүйекке дейін 80 мектеп ашылады. Қазір жергілікті атқарушы органдармен бірлесе отырып, қалған мектептердің құрылысын мерзімді аяқтау үшін жұмыс жүргізіліп жатыр. Мектептерді қаржыландыру және оның құрылысын заңды түрде әкімдердің құзырында екенін еске сала кетейік. Жаңа мектептің басым көпшілігі демографиялық өсім белсенді және оқушылар орны жеткіліксіз аймақтарда салынып жатыр. Бұл Алматы, Атырау облысы және Нұрсұлтан, Алматы қалалары. Қарағанды облысындағы молодежный көмір кенінде жол апаты болып 2 адам мерт болды. Тағы 3 адам ауыр жарақатпен ауруханаға жеткізілді. Бірнеше тонна болатын белаз жүк көлігі бұрылыста УАЗ көлігін байқамай жаншып кетті. Оқиғаның мән-жайын құзырлы органдар анықтап жатыр. Аталған фактілер бойынша Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 156 бабы 4 бөлігі бойынша қылмыстық іс тіркелді. Қазіргі уақытта болған оқиғаны анықтау бойынша тергеу іс-шаралары жүргізілуде. Жаңалықтарды ғаламтор ақпараты негізінде дайындаған Әдемі Нұрланқызы, Жетісу телеарнасы. Дәстүрлі рухани құндылықтардың маңызы осы тақырыпта Нұр-Мүбәрәк университетінде 3 күндік семинар өтті. Ұйымдастырушысы Алматы облыстық дін істері басқармасы. Діни сауаттылық бүгінгі күн үшін өзекті тақырып. Қоғамның діни тұрғыдан көкірек көзінің ояу болуы қауіпсіз өмір кепілі. Семинардың мақсаты да сол. Бұл курстың негізгі мақсаты
жамағаттың діни сауатын арттыру, мына қоғамда болып жатқан, әлемде болып жатқан, мына дінді құбыжық ретінде көрсетіп, экстремизммен шеттен шыққан, лаңкестікке апаратын құбыжық діні ретінде көрсетуші топтарға қарсы асыл діннің дәстүрлі өзіміздің рухани құндылықтарымызбен біте қайнасқандығын жамағатқа кеңінен түсіндіру. Семинарда теолог мамандар, ғалымдар дәріс оқыды. Өңірдің аудан қалаларынан жиналған 50-ге жуық адам діни тұрғыдан сауатын ашты. Айтуларынша мұндай шаралар жиі өткізіліп тұруы керек. Себебі дін туралы түсінікті көбі ғаламтордан қарайды. Сондықтан адасып жүргендер көп. Біз дәріс алмағандықтан дәрісті біз интернет желісінен іздейміз. Олардың сабақ айтып отқан кісілерді мүлде танымаймыз. Бірақ дұрыс айтып отыр екен ғой деп біз оларды тыңдаймыз. Бірақ дұрыс емес екен, біз қазір уже осы ұстаздардың себебімен уже кішкене уже білдік, кімдікі дұрыс емес екен. Біраз дәріс алдым, Алла Тағаланы таныдым. Исламға деген көзқарасым өте керемет болды. Ішкі дүнием, рухани мол азық алдым. Діни білімге ие кез келген адам өзінің рухани бағдарын дұрыс таңдай алады. Сондықтан мұндай шаралар қоғамның діни сауатын ашумен қатар ұлттық құндылықтарға сыйластықпен қарауға жетелейді, дейді теологтар. Курс соңында қатысушыларға арнайы сертификаттар мен діни кітаптар табысталды. Гүлжан Қызайбай, Алматы облыстық дін істері басқармасы материалының көмегімен дайындалды. Қонаев қаласында халал демалыс орталығы ашылды. Жылдың төрт мезгілінде де жұмыс істейтін N-Life кешенінде ішімдік те, темекі де сатылмайды. Толығырақ тілші материалында. N-Life еліміздегі алғашқы халал демалыс орны. Мұнда отбасыңызбен алаңсыз демалуға толық мүмкіндік бар. Жарық әрі кең, заманауи үлгіде безендірілген бөлмелер, аквапарк, жас ерекшелігіне қарай бірнеше бассейн бар. Біздің N-Life отбасы кешені, мені бір ай болып қалып істеп атқандарымызға, неден ерекшелігі бар. Бұл жақта спиртной, арақ ішуге және темекі тартуға болмайды. Ең бірінші ерекшелігі. Және де осы жерде кішкентай балаларға 3 бассейн, үлкен адамдарымызға 2 бассейн, горкалар, парная бассейн. Өзіміздің клиенттерімізге арналған. Бұл демалыс орнының тағы бір ерекшелігі қысы жазы үздіксіз жұмыс істеуінде. Шомылу маусымы аяқталса да, сіз мұнда келіп демалысыңызды көңілді өткізе аласыз. Ол үшін арнайы бу моншасы және жылытылған бассейн салынған. Ол жақта демалуға болады. Мына жақта көріп тұрғандай бассейнмен бірге. Мынау бассейн арасына былай кіріп, ана жақ сыртқа шыға бересіздер. Ондай бірінші болып келе ашып атқанымыз күйімнің идеясы. Енді алай бүрсе бәрі жақсы болады дейміз. Жалпы Қапшағай көлін жағалай салынған 400-ден астам демалыс орны бар. Биылдыққа оның 126-сы туристерге есігін айқара ашты. Шаһар облыс орталығы статусын алғалы келушілердің де саны артқан. Ауыстырмалы түрде қарасақ, былтырғыдан қарағанда бізде көбірек енді. Былтыр Қапшағай су қоймасының жағалауына 900 мың адамдай келсе, биыл біз миллионнан аса келеді деп отырмыз. Өйткені 7 айдың көрсеткіші бойынша 923 мыңдай адам келіп кетті уже біздің Қапшағай жағалауына. Бархатный сезон әлі бар алда. Өйткені үлкен нысандар өздерінің жаңағы акцияларын ұйымдастырады, скидкаларын жасайды бархатный сезон кезінде. Жақсыны көрмекке деп бекер айтылмаған. Қазаққа табиғат ана таңға жайыптарын тегін төгіп тұр. Тек оған заманауи рең беріп, тиімді пайдалану бүгінгі күннің өзекті мәселесі. Гүлжан Қызайбай, Айдос Қалиев, Қонаев қаласы. Бұл сенің жерің, таза ұстау міндетің. Алматы облысында жас лел жасағы жағалауды тазарту жұмысын жүргізді. Дәстүрлі шараға 100-ге жуық жас атсалысты. Көңілді басталғаны сөнімді болады. Жасыл ел жасағы қалалық жағалаудағы тазалық жұмыстарын әдемі әуенмен бастады. Бұл жасақтың 18-ші маусымдық жұмысы. Алматы облысындағы жасыл елдіктер қатарында 520 азамат бар. Олардың 100-ге жуығы бүгінгі шараға қатысты. Тең жартысы еңбекші қазақтан келген.
жасыл ел акциясы бойынша бір жылдың көлемінде болды. Былтыр аустан бастап мен осы эко ерік ретінде осы жасыл елге қамтылғанмын. Еріктер ретінде осылардың жастарының басын қосып түрлі іс-шара ұйымдастырамын. Жасыл ел ұйымы 7 жылдан бері қызмет атқарып келеді. Негізгі мақсаты жастардың қоршаған ортаға деген құрметін арттырып, бойларында экологиялық тәрбие қалыптастыру, әрі жұмыспен қамтамасыз ету. Аталмыш шараға қатысуға Алматы облысы бойынша 3000 жас өтініш берген. Штаб жетекшісі 90 айына дейін жұмыспен қамтылған қыз жігіт саны 1000-ға жетеді дейді. Екі десант, екі сақшы акциялық жобалар аясында Қонаев қаласында Балқаш көлі, Алакөл көлі және басқа да аудандардағы белгіленген өзендер жағалауын тазалау арқылы бұл облыс, екі облыс төңірегінде жалғасын тауып, анау қараша айына дейін жалғасатын шаралымыздың бірі. Айта кетейік, жасыл ел бағдарламасына 16-29 жас аралығындағы азаматтар қатыса алады. Тегін емес, оларға тиісті еңбекақы төленеді. Сагида Касова, Ақбота, Бекжан Кенжебай, Жетісу телеарнасы, Алматы облысы. Біздегі ақпараттар легі осындай, Жетісу арнасы қосулы болсын.